Хабарымыздың басында шұғыл ақпарат. Грузия астанасы Тбилиси қаласында алапат су тасқыны салдарынан 10 адам қаза тапты. Табиғи апатқа түнде толассыз жауған нөсерлі жауын себеп. Тұрғын үйлер мен ғимараттар су астында қалды деп хабарлайды осы елдегі меншікті тілшіміз. Жауын хайуанаттар бағы да шайып әкеткен. Сол себепті қала көшелерінде жыртқыш жануарлардың жүруі мүмкін деген күдік бар. Полицейлер тұрғындарға үйлерінен шықпауға кеңес беріп отыр. Су тасқынының салдарын жою үшін төтенше штаб құрылған.